Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Жанерке. Бүгін осындай шығыс салатының рецептімен бөліскім келеді. Бұл салатты мен мастер-класстан сатып алып үйрендім, және дәмі деген өте керемет болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер, қарапайым заттардан жасалады. Ең алдымен бізге тауықтың төс еті керек болады. Толық еріген, жуып тазалап, үлкен көлемді көбіктап турап аламыз. Себебі біздің салатымызға үлкен әдемі көлем береді. Сол үшін де үлкенде қып тураңыздар. Ал егерде майдалап турасаңыздар, бізге салатымыз көрінбей қалады. Сол себептен үлкенде қып турауға мен кеңес беремін. Кейін тауықтың төс етін үлкен ыдысқа салып, сарымсақ өткізгіштен немесе майдалап туралған сарымсағымызды қосамыз. Менде бір сарымсақ жетеді. Кейін кукурузный крахмал, картофельный болмайды, кукурузный крахмал дүкендерде бар. Бір ас қасық қосамыз, және паприкада бір ас қасық қосамыз. Мен кішкене жартысын қостым, өзіме қатты ұнамайды, сол себептен кішкене ғана қостым. Кейін сұйық май құямыз, жақсылап қолмен езгілеп маринаттаймыз. Барлық жеріне жететіндей қылып жақсылап маринаттап, холодильникке 10-15 минутқа қойып қоямыз. Ал етіміз маринаттап болғанша баклажанымызды тазалап, жуып, дәл осылай 3 бұрышты қылып турап аламыз. Осылай үлкенде қылып турап алсаңыздар, әдемі әсем береді. Баклажанымызды ыдысқа салып, бір ас қасық паприка, бір ас қасық кукурузный крахмал және бір ас қасық сұйық май құйып, жақсылап араластырып, 180 градуста қызып тұрған пешімізге 10-15 минутта пісіріп аламыз. Және араластыру барысында ыдысымызды сілкіп араластырамыз. Қолмен емес, қасықпен емес, шанышқымен емес, тек осылай ыдысымызды сілкілеп араластырсаңыздар, барлық жеріне жетеді. Дәл осылай қолданып көріңіздер. Кейін 180 градуста қызып тұрған пешімізге 10-15 минутқа салып шығамыз. Табамызға пергамент қағазын төсеп, баклажандарымызды орналастырып, сәл араларын ашып жібереміз. Кейін 10-15 минутқа пешімізге салып шығамыз. Қарап тұрыңыздар, күйіп кетпесін. Ал енді барлығын араластыратын бізге үлкен ыдыс керек болады. Ең алдымен көк пиязымызды жуып тазалап, осылай ұзындау қылып қиғашынан турап аламыз. Және тәтті болгарымызды да дәл солай турап аламыз. Менде жасыл және қызыл түсі болды. Өз қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар болады. Және жартылай ащы бұрыш қоссаңыздар өте дәмді болады. Келесі бізде қызанақ. Менде осындай үлкен қызанақ болды. Сіздерде черри қызанағы болса, соны қолданыңыздар, себебі оның суы көп бөлінбейді. Жоқ болса, қарапайым қызанақты қолданыңыздар. Ал енді біздің маринатталған тауық етімізді құрғақ сковородкаға немесе құрғақ түбі жабыспайтын қазанымызға қуырып аламыз. Ары кеткенде бір 10-15 минутта қуырып аламыз. Толық қанды пісуі тиіс. Бұқтырып пісіресіз бе, или қуырып пісіресіз бе, ол өз қалауларыңыз бойынша. Менде қызартып пісіріп алдым, ақырында қақпағын жоқ, бұқтырып пісіріп алдым. Қуыру барысында сіздерге кішкене сұйық май жеткіліксіз болып тұрса, кішкене қоссаңыздар болады. Менде баклажандарым дайын болды, дәл осылай қызарып шығады. Кейін оларды да қосамыз. Піскен дайын болған біздің тауық етімізді де қосамыз. Ыстық немесе салқын болуы маңызды емес. Кейін татымына қарай тұз қосамыз. 2 ас қасық соя тұздығын қосамыз. Және сұйық май қосамыз. Сіздерде оливковое масло болса, сондай қосыңыздар. Негізі оливковое масло қосады. Менде ол жоқ болғаннан кейін қарапайым өзіміздің күнбағыс майын қостым. Ал енді салатымызды төменнен жоғары қарай араластырамыз. Салатымызды мұжуға болмайды.
қасықпен немесе шанышқымен араластырсаңыздар болады. Мен өзімізге дайындағаннан кейін қолмен араластырдым. Кейін әсеміне қарай петрушка, кунжут сепсеңіздер болады. Міне біздің шығыс салатымыз дайын болды. Ұнаса лайк қойып, комментарий жаза кетіңіз. Ең бастысы менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен басқа да қызықты мастер-класстарымның нәтижелерімен бөлісемін. Сол үшін басқа да қызықты видеоларды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны баса кетіңіз. Видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Жанерке.